Армысыздар, бастық паратығарна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, Қазақстанда COVID-19 вирусын жұқтырғандардың 44-ті жазылып шықты. Оның 23-і Нұр-Султанда, тағы 21-і Алматы қаласында емделген. Жалпы дертке шалдыққандар саны 584-ке жетті. Соңғы дерек еліміздің 5 өңірінде тіркелді. Атырау мен Қызылорда облыстарында 6 адамнан, Ақтөбе, Қарағанды өңірлерінде біреуден және Алматы қаласында да 1 адамның науқасы екені анықталды. Өкінішке қарай індеттен 6 науқас көз жұмды. Дәл қазір төтенше жағдай кезіндегі мемлекеттік көмек тағайындау тәртібі тақырыбында Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің қатысуымен арнайы брифинг басталды. Тікелей эфирден назарларыңызға ұсынамыз. Рахмет, Марал. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінен тікелей көрсетілімді бастаймыз. Бүгін біз төтенше жағдай кезіндегі кірісті жоғалтқан азаматтарға әлеуметтік жәрдемақы тағайындау туралы сөз қозғайтын боламыз. Сегодня мы поговорим о назначении социальной выплаты в связи с потерей доходов в период чрезвычайного положения. Бұл тақырыптың төңірегіндегі толық ақпаратты алаңымыздың қонағы беретін болады. Таныстырып өтейік, Қазақстан Республикасының еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов. Біржан Бидайбекұлы, қош келдіңіз, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Құрметті қазақстандықтар, құрметті журналистер, блогерлер, мына желілерде, интернетте жазба жасап жүрген азаматтар, бүгін біз 42500 теңгеге қатысты, әлеуметтік төлемге қатысты көптеген сұрақтарға байланысты тағы да түсініктеме беріп кеткім келеді. Біріншіден, баршаңыздың назарыңызға мынау 42500 деген төлем, бұл мемлекеттік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлем, ол жұмыс істеп жүрген азаматтарға әртүрлі тіршілік жасап, ресми, бейресми, бірақ төтенше жағдайға қатысты табысынан айырылған адамдарға қарастырылған төлем. Басқалары ше деген сұрақтар туындайды. Бұл бір көмектің бір түрі. Басқа кісілерге, мысалы, зейнетақы жәрдемақылар уақытылы төленуде. Ай сайын 300 миллиард теңгеге дейін төленіп жатыр. Ол индекс талады. Мына кәсіпкер азаматтарға үкіметтің тарапынан салық, несиелер, коммуналдық шығындар жөнінде де көптеген жеңілдіктер қарастырылып отыр, олардың төлеу мерзімін шегеру жағынан. Аз қамтылған жанұялар, оның ішінде көпбалалы жанұяларымыз да бар. Балаларымен қосып, барлық біздің мүгедек жандарымыз, жасына қарамастан, оның санатына, группасына қарамастан, және де мүгедек баланы тәрбиелеп жүрген ата-аналы, ресми жұмыссыз ретінде тіркелген адамдар, оларға президенттің тапсырмасы бойынша бюджеттің есебінен, біз біргеміз қорының есебінен, Нұр Отан партиясы бастама жасап атқан, және де елдің патриот азаматтарының тарапынан азық-түлік топтамалары және ақшалай көмек көрсетіліп жатыр. Жұмыссыз қалған азаматтарға осы сақтандыру қорынан бөлек жұмысынан айырылған жағдайдағы төлем тағы да бар. Сондықтан бүгін мынау 42500-ге қатысты жай ғана ақпарат бере қоймай, сіздердің көптеген түсіп атқан сұрақтарыңызға түсініктеме беріп кетсем. Біріншіден, ол өтініштерді беру жөнінде екі портал тұрақты жұмыс істеп отыр. Ол электрондық портал e-gov.kz-де және біздің еңбек.kz-де 42500.еңбек.kz-де жұмыс істеп жатыр. Оның дәлелі мынау соңғы 3 күнде тұрақты жұмыс істеп жатқаннан бүгінгі таңертеңге 1 284 000 өтініш келіп түсті. ЭЦП қолдану қажеттілігі қазір жоқ. Оны SMS арқылы, пароль арқылы растауыңызға болады. Еңбек.кз порталында сұрақтар болған, ол жерге тек қана жұмыс берушілер тіркеле алады екен, самозанятый жеке тұлғалар жоқ екен деп ол тәртіп енгізілді. Қазір жеке адамдар да ол біздің портал арқылы, еңбек.кз арқылы береді. Телеграм бот туралы да әңгіме болды. Телеграм бот бүгін іске қосылды. Ол дайын, бірақ оны кішкене кешіккеніміз, ол өкінішке орай бір ақылды кісілер, алаяқ кісілер көптеген фейк, жалған телеграм боттарды жариялап, сонымен кішкене халықты жаңылыстырды. Бірақ енді дегенмен де алдағы оның өткендегі уақытта біраз осы порталдар кішкене дұрыс жұмыс істемей қалды. Оны енді біздің IT мамандар, біздің министрлік, цифрлық даму министрліктің тарапынан күні-түні жұмыс жасады. Бірақ дегенмен де сіздерден кешірім сұраймыз. Қазір бұл порталлар тұрақты жұмыс істеп жатыр. 1 284 000 адам оған өтініштерін берді. Енді кім алады 4200-ді?
кімге положено, кімге не положено деген сұрақтар көбейіп атыр. Оның үстіне кеше желіде де бір дұрыс емес ақпараттарда кетті. Сондықтан мен ресми сіздерге түсіндіргім келеді. Біріншіден жалпы баршаңызға айтарымыз. Бұл 42500 жұмыс істеп жүрген, тіршілік жасап жүрген, бейресми болсын, ресми болсын адамдар төтенше жағдайдың салдарынан, табыстарынан айырылған азаматтарға қарастырылған. Олар кім? Біріншісі жалдамалы қызметкерлер. Жұмыс істеп жүрген мекемеде, компанияда. Ол орта шағын бизнестің жұмыскерлері және де карантин болған жерде ірі кәсіпкерлік субъектілердің. Егер де бұл жалдамалы қызметкерлерге, егер оларды мәжбүрлі түрде ақысын төлемей демалысқа жіберген жағдайда. Яғни, қашықтықтан жұмыс істеп, жалақы алып жүрген кісілерге бұл тарамайды. Ал жұмыстан шығып кеткен, қысқарып кеткен азаматтарға осы сақтандыру қорынан 6 айға дейін оның жұмыстан шыққан себебіне қарамастан төлем қарастырылған, ол басқа төлем. Мынау екі күн бұрын бұйрыққа өзгеріске енгізген өзгеріс осы жалдамалы қызметкерлердің қатарына коммерциялық емес ұйымдардың да жұмысшылары кіретін болады, егер де оларды ақысыз демалысқа жіберген болса. Мынау мемлекеттік органдар, квазимемлекеттік ұйымдарға бұл тарамайды. Екіншісі жеке тұлғалар, адамдар, жеке адамдар, самозанятый дейміз, өз бетінше жұмыспен айналысып жүргендер. Бұл жерде ресми жұмыспен айналысып жүргендер бар, бейресми жұмыспен айналысып жүргендер бар. Енді ресми жұмыс істеп жүргендер бұл жеке кәсіпкер, ИПО дейміз. Жеке практикамен айналысып жүргендер, адвокаттар, нотариустар, сот орындаушы, медиаторлар, өзінің азаматтық құқықтық сипатта жұмыс істеп жүргендер, фрилансерлер бар. Олар осы төтенше жағдайға дейін тиісті әлеуметтік жарналар аударған болса, олар өтініш беруге болады. Бұлардың қатарына төтенше жағдайға дейін ЕСП бірыңғай жиынтық төлемді аударған кісілерде жатады. Сондықтан тағы да нақтылап кетем, жұмыс істеп жүрген, ресми жұмыс істеп жүрген кісілер, егер де төтенше жағдайға дейін әлеуметтік төлемдер аударса, ешқандай күмәнданбаңыздар, сіздер өтініш бере аласыздар. Қандай салада істесеңіздер де, сіздер бере аласыздар. Ал енді бейресми жұмыс істеп жүргендер. Бейресми жұмыс істеп жүргендер ол тіршілік жасап, мына күнделікті табыспен өзінің жанұясын, өзін асырап жүрген азаматтар. Бірақ олар ешқашанда еңбек шартты жасамаған, салық төлемеген, әлеуметтік төлемдер, зейнетақылық төлемдерді төлемеген, тіпті ЕСП-ді төлемеген кісілер. Ол кісілер осының бәрін мойындамай, өзінің күнкөрісімен жүрген азаматтар. Бірақ ел президенті айтты. Осы бейресми жүрген кісілерге де 42500 теңгені төлейік деді. Бірақ сіздерге президентіміз үндеу жасады. Ол үшін сіздер өздеріңіздің мәртебелеріңізді бір рет рәсімдесеңіздер, ай сайын 42500 теңгеден алатын боласыздар деп. Ал бір рет рәсімдеу деген ол ЕСП-ні төлеу. Оны егер де бір рет төлесеңіздер, 42500 теңгені ай сайын аласыздар. Осы екі нәрсені ажыратып алайық. Ресми жұмыс істеп жүрген кісілер төтенше жағдайға дейін әлеуметтік төлемдерді, ЕСП-ні төлеген кісілер, олардан күмән жоқ. Бәрі дұрыс. Енді төтенше жағдайға дейін төлемеген кісілер, бейресми жұмыс істеп жүрген табысынан айырылғандар, олар бүгін төлеуге болады, кеше төледі, ертең төлеуге болады. Сол төлегеннен кейін екінші күні өтінішін беріп, жаңа порталдар арқылы сөйтіп 42500-ге ие бола алады ай сайын алуға. Бірақ бұл жерде де бір түсініктеме айтып келеді. Мынау қазір ЕСП төлей салсам, бұрын төлемеген төлей салсам, мен де жаңа бейресми жұмыс істеп жүрген азамат ретінде ала салатын шығармын деген кісілерге айтарым. Егер де сіз қазір жұмыс істеп жүрсеңіз, немесе жеке кәсіпкер болсаңыз, немесе басқа әлеуметтік төлемдер алып жүрсеңіздер, ақыры беріп атыр ала салам деген болмайды. Ол дұрыс емес. Мысалы, мүгедек жандар. Мысалы, ол кісілер төтенше жағдайға дейін кәсіпкерлікпен айналысып жүрген кісілер бар. ЕСП төлеп жүрген кісілер бар. Олар 42500 теңгені алады. Бірақ енді төтенше жағдайдан кейін осыны енді мен тіршілікпен айналысайын деп ЕСП-ні төлеп 42500-ді алуға болмайды.
Және де сұрақтар қойып жатты мына декретте жүрген кісілерге, әйел балаларға. Оларға балаларын күтіміне бір жыл толғанша мемлекеттің тарапынан жәрдемақы төленеді. Бір жыл асқаннан кейін ол кісілер әрине жұмысқа барар еді сұран. Бірақ қазір жұмысқа ешкім қайтып алмайды, жұмысқа шақырмайды. Сондықтан декретте отырған біздің аналар бір жыл өткеннен кейін мына ЕСП-сін төлеп, осы 42500-ге үміттенуге болады. Ал енді мен тағы да осы өтініштерді беру кезіндегі бір қателіктер жасап жатқандар, тағы да бір ескертулерді айтқым келеді. Мына мысалы бүгінгі таңға 1,284,000 өтініш түсті. Бірақ олар 938,000 адамнан түсті. Ол дегеніміз бір адам бірнеше рет өтінішін тастап жатыр. Мүмкін қателескен шығарсыздар, жаңылысып жіберген шығарсыздар. Бірақ егер де азаматтар мен 2-3 рет берсем, 2-3 төлемді алам десе, ол қателесесіздер. Ол бізде мына ақпараттық жүйе оны сорттап, тексеріп, өзі реттеп алады. Сондықтан бір адам 2 рет өтпейді, оның бәрін жаңағы біз қарап аламыз. Екіншісі, мынау өтініш берген кезде сіздердің назарларыңызға тағы да айтам, бұл 42500-дің негізгі өзінің мәні бұл тіршілік жұмыс істеп жүріп, төтенше жағдайға қатысты солардың салдарынан табыстан айырылған азаматтарға. Сондықтан мынау порталда өтініш берген кезде ең төмен жағында жазба тұр. Иә, мен осы күнге дейін мағынасы солай. Мен жұмыс істеп жүріп, төтенше жағдайға қатысты табысынан айырылғанымды растаймын. Және өзіме жауапкершілікті аламын деген сөз бар. Ол дегеніміз, сіз соны оқыдыңыз, сөйтіп өтінішіңізді бердіңіз. Біз сізге сендік. Бұны не үшін айтып жатырмын? Біз осы 42500-ді шынайы жұмыс деп, тіршілік жасап жүріп, бейресми болсын, ресми болсын, табыстан айырылған кісілер алса екен дейміз. Қазір табыс көзі жоқ, ақшасы жоқ. Жанұясын асырауға, олар жұмыс істеді ғой, тіршілік жасады. Енді төтенше жағдай осындайға алып келді. Шынайы адамдар алса екен дейміз. Себебі мен сіздерге бір мысалды келтірейін, бірақ мысалды. Алғашқы күні, субота, жұма күндері, алғашқы 412,000 адамның қабылдаған кезде біз тексеріс жасап көрдік. Соның ішінде бір цифрді ғана айтқым келеді. 2000-ға жуық 1873 адам өтінішін берген. Мен табысынан айырылдым, қазір ақшам жоқ деп. Бірақ біз өзіміздің ақпараттық жүйелерін қарап келсек, қаңтар, ақпан, наурыз айларында орта есеппен 500,000-нан жоғары 1,000,000-ға дейін табысы бар азаматтар. Олардың 16 наурыздан табыс ақшасы қалмай қалды. Сондықтан бұл енді дұрыс емес шығар. Сондықтан біз сіздерден кешірім сұраймыз, уақытыңызды бөлдіңіздер, сайтқа кіріп өтініш жасадыңыздар. Бірақ сіздерге бұл 42500 теңге әлі әзір төленбейді. Тағы да ескертіп айтам, басқа жұмысы бар азаматтар, жай болашақта келек болып қалар деп епі ашып қойған кісілер де бар екен. Қазір жұмыс істеп жатыр, өздері жалақы алып жатыр. Солар ақыры беріп жатыр ғой деп епі арқылы өтінішті бергенде дұрыс емес. Ол да бізде ақпараттық жүйеде бар, ондай өтініштер өтпейді. Және де сіздердің тараптарыңыздан үйтіп жалақы алып жүрген, жұмыс істеп жүрген кісілер мынандай ипі ашып қойғанымен өтініш бере салып бермегендеріңіз әділ шығар. Енді тағы да бір үлкен сұрақтар осы күнге дейін проблема туындатып жатқан. Мына өтінішті берген кезде біз сіздерге 42500-ді бір жерге төлеуіміз керек. Сондықтан өтінішті бергенде есепшотты көрсету қажет. Біз ол ақшаны аударуымыз керек. Біраз азаматтарымызда осындай есепшоттары жоқ екен. Ешқашан өмірінде есепшот ашпаған. Сондықтан олар осы өтінішті толтырғанда оны көрсету керек. Сонымен біздің азаматтар үлгермей қалатын болдық деп барлығы банктерге жүгініп жатыр. Есепшот ашуға. Өз кезегінде банктерде наразылық білдіріп жатыр. Осыған қатысты біз ойластырып, осы бүгін жұмыс істеп жатырмыз, бір-екі күнде мынандай өзгеріс енгіземіз. Сіз өтінішіңізді берген кезде, егер де сізде банкта шотыңыз болмаса, ана шотты көрсететін жерге ештеңе көрсетпейсіз. Астында ескерту тұрады сізге. Сіз, біз өтінішіңізді қабылдаймыз. Сіз бәріне сай келіп тұрсыз.
42500-ді тағайындаймыз. Сөйтіп күтеміз. Сіз шотты бергенше. Бір айға дейін күтеміз. Шотыңызды алған соң дейін, біз тағайындалып тұрған төлемді сол шотқа аударамыз. Сондықтан бір жағынан мүмкіндік болса, соны өтінішіңізді беріп қойып, сосын асықпай жаңағы есеп шотыңызды алуға болатын жағдай қазір қарастырып отырмыз. Бір күнде сондай шешімді порталдарға енгіземіз. Есеп шотын көрсетпей, есеп шотыңыз жоқ болса, өтінішіңізді өткізе беруге. Бірақ біз күтеміз есеп шотыңызды бергенше. Өз кезегінде мен бүкіл банктерге үндеу жасағым келіп отыр. Қазіргі осындай қиын кезеңде біз секілді бір терезеден халықтың өтінішін мына қашықтан удаленно қабылдап, олардың мәліметтерін алып, есеп шотын мынау сырттай енгізіп, жасап, карточкаларын әзірлеп, үйлеріне жеткізіп беру әрекеттерді жасауға болады. Соған мен шақырам. Қазір Қазпошта, Халық банктер сонымен айналысып отыр. Басқа банктерді осы бізбен бірлесіп, халыққа көмектесіп, осында әрекет жасауға шақырам. Енді мынау бейресми жұмыс дегендердің сұрайтындары. ЕСП төлесем, сол жеткілікті ме? Жоқ, одан кейін өтініш беруім керек пе деп. ЕСП төлегеніңіз қажет. Бейресми жұмыс істеп жүргендер, өмірі төлемеген кісілер. Бірақ ол бір күннен кейін банкқа түсіп, біз ол мәліметті аламыз. ЕСП төлеген соң ертеңгі күні өтінішті порталдар арқылы беріңіздер. Оға дейін сіздің ЕСП төлегеніңіз бізде ақпарат болады, сондықтан өтінішіңіз қабылданатын болады. Тағы да бір сұрақтар, мынау 42500-ді жазылған дейді, бір рет тағайындалады деп. Иә, ол бір рет тағайындалады, бірақ ай сайын төленеді. Тағы да бір сұрақ, мынау арнайы есеп шотты банктер ашуды талап етіп атыр дейді. Ол дұрыс емес, ол туралы мынау қаржылық нарықты реттейтін агенттік барлық банктерге нұсқаулық берді, талап қойды. Ешқандай арнайы шотты 42500-ге арнайы ашудың қажет жоқ. Кез келген карточкалық шотыңызға аударылады. Және де түскен 42500-ден ешқандай қарыздарды өтеп алу, басқа несиелерді жабуға банктардың құқы жоқ. Соңғы бір көп кездесетін сұрақ, мынау жеке кәсіпкер, ИП ашқан кісілер, олар егер жалдамалы жұмысшылары болмаса, өзі бере алады деген сөз бар. Бұл жағдайда жеке кәсіпкер, егер де жалдамалы қызметкерлер болса да, өзіне жұмысшы ретінде де беруге болады. Жұмысшы ретінде. Мысалы, ТУО-ның басшысы, ол да сол ТУО-ның жұмысшы. Сондықтан ол заңды тұлға ретінде ТУО-ның атынан бере алмайды, бірақ өзінің атынан, өзінің ТУО-ның жұмысшы ретінде бере алады. Сондықтан жеке кәсіпкерді өзінің атынан беруге болады. Уважаемые казахстанцы, уважаемые журналисты, уважаемые блогеры, граждане, которые сегодня делятся мнениями в интернете по 42500, я хотел бы дать еще пояснение по сути этих выплат по порядку. Значит, первое, все порталы ЕГОФ электронного правительства, ЕНБЕК42000.ЕНБЕК.КЗ работают. На сегодняшнее утро уже получено 1 284 000 обращений. Они зафиксированы. Телеграм-бот-канал, он сегодня запущен. К сожалению, до этого мы не запускали Министерство цифрового развития, потому что, к сожалению, многие граждане начали выдавать фейковые телеграм-боты и тем самым вводили в заблуждение наших граждан. Теперь, по сути, 42500. Снова я хочу пояснить, кто имеет право получать 42500. Основная мысль, идея, о чем говорил президент нашей страны, 42500 – это социальная выплата из фонда социального страхования. Она предназначена тем людям, которые работали до чрезвычайного положения официально, неофициально и потеряли свои доходы в связи с ограничениями из-за введения чрезвычайного положения. Это основная мысль. Если вы себя считаете таковыми, то вы имеете право. Теперь конкретно кто? Это наемные работники. Наемные работники в компаниях, организациях малого и среднего бизнеса, в городах, где карантин, и крупного бизнеса тоже, если за них производились отчисления хотя бы один раз за последние 12 месяцев до объявления чрезвычайного положения. То есть те, кто работают удаленно, получают зарплаты, они не имеют права. Это должны быть те люди, которых отправили в отпуска без сохранения заработной платы.
из-за них производились хотя бы один раз отчисления до чрезвычайного положения за последние 12 месяцев. В части наемных работников 2 дня тому назад мы внесли только одно изменение. Теперь к таким работникам относятся также работники некоммерческих организаций, общественных объединений, если их отправили в отпуска без сохранения заработной платы. Для государственных органов, организаций, квазигосударственного сектора это не распространяется. Второе – физические лица, самозанятые. Значит, здесь есть официально работавшие до чрезвычайного положения и неофициально работавшие. Те, кто официально работал, это индивидуальные предприниматели. Это лица, которые занимались частной практикой. Адвокаты, нотариусы, судебные исполнители, медиаторы. Это те граждане, которые занимались работой по договорам гражданско-правового характера. Они имеют право, если за последние 12 месяцев до объявления чрезвычайного положения хоть один раз делали социальное отчисление. Либо социальное отчисление, фонд социального страхования, либо пенсионные взносы. К этой категории также относятся граждане, которые платили единый совокупный платеж до объявления ЧП. То есть не регистрируются в качестве ИП, а заплатили единый совокупный платеж. То есть эта категория может не переживать. Вы сами прекрасно знаете, вы платили ли социальное отчисление до объявления ЧП или нет. Если вы платили за последние 12 месяцев, то у вас проблем нет. Вы подаете заявление, потому что вы потеряли доходы в связи с чрезвычайным положением. Теперь, что касается неофициально работавших. Это те люди, которые занимались каким-то мелким работой, каким-то мелким микробизнесом, но при этом не регистрировались. Они кормили свою семью ежедневными заработками, но они не регистрировались в качестве индивидуальных предпринимателей. У них нет индивидуальных трудовых договоров. Они не платили налоги, не платили социальные отчисления, не платили пенсионные отчисления. Но президент нашей страны сказал, что и неформально, неофициально занятые люди должны получить эту помощь. И президент страны обратился ко всем вам и сказал, что для этого достаточно формализовать свой статус, чтобы каждый месяц дальше получать 42 500. А что такое формализовать свой статус? Это хотя бы один раз заплатить единый совокупный платеж сегодня, вчера, завтра. То есть в этом как раз отличие между теми, кто официально работал, самозанятый, и неофициально. Официально работавшие самозанятые, они должны иметь хотя бы один платеж за последние 12 месяцев до объявления чрезвычайного положения, то есть до 16 марта. А кто неофициально работали, им достаточно и сегодня заплатить. Один раз единый совокупный платеж, чтобы каждый месяц получать 42 500. Но здесь я хотел бы обратить внимание наших граждан, что это распространяется именно на тех людей, которые работали неофициально. То есть я что хочу сказать, если вы сегодня действительно работаете, получаете ежемесячную заработную плату удаленно, и вы думаете, что если вы заплатите ЕСП, то это тоже может пройти, то такие заявления они не пройдут. Заявление мы примем, система примет, но после приема мы сверяем и выявляем. Если у вас есть работа официальная, или же вы были индивидуальным предпринимателем, вот, то есть с первой официальной категории, то второй раз получить ЕСП через ЕСП этот выплату 42 500 будет невозможно. Здесь это касается и тех лиц, которые получают от государства социальные выплаты, пенсии и пособия. Здесь я хочу пояснить. Вот, например, лица с инвалидностью. Да, они получают пособие от государства, или пенсионеры получают пенсию от государства. Но они могли подрабатывать, платить налоги, социальные отчисления, ЕСП. И если пенсионеры, лица с инвалидностью до 16 марта занимались какой-то работой, платили хотя бы один раз тот же самый ЕСП, то здесь проблем нет. Они получат 42 500. Но если люди до этого не занимались никаким работы не платили, то сейчас воспользоваться, именно сейчас вот воспользоваться после чрезвычайного положения, это не получится. На них это не будет распространяться. Теперь те женщины, которые находятся в декретном отпуске. До 1 года государство выплачивает пособие по уходу за ребенком. До 1 года. Работающие женщины, они получают из фонда социального страхования.
Но сегодня обращаются женщины, которые год истек. Ребенок уже превысил 1 года. В данном случае логика следующая. Вы бы могли в лучшие времена пойти на работу. Работать, зарабатывать. Но сегодня такой возможности нет. Поэтому вы можете подавать заявление на получение 42 500 из фонда социального страхования. Это касается тех женщин, у которых ребенок, они находятся в декретном отпуске 3 года, но при этом ребенку уже больше 1 года. Теперь я хотел бы обратить внимание наших уважаемых граждан, которые подают заявление, на некоторые нюансы, может быть, где-то ошибки. Значит, первое. Сегодня на утро получено заявление 1 283 000 заявлений. Но они поданы 938 тысячами человек. То есть, может быть, по ошибке несколько раз дали, но если граждане подают несколько раз, рассчитывая на то, что они получат несколько раз выплату, то этого не получится. Эта система информационно автоматически проверяет на уникальность, и один человек может получить только 1 выплату. Я это хочу обратить ваше внимание. Второе. Я еще раз хочу повторить, что эта выплата, социальная выплата 42 500, она предназначена для лиц, которые работали официально, неофициально и потеряли доходы в связи с введением чрезвычайного положения. И когда вы заходите на порталы и подписываете заявление, внизу есть небольшая запись, которая по смыслу гласит, что вы лично подтверждаете, что вы потеряли доход в связи с чрезвычайным положением. И осознайте свою ответственность за эту информацию. Поэтому я хочу, чтобы вы обращали на это внимание, и в связи с чем я это говорю. Мы очень хотели бы, чтобы выплату социальную 42 500 получали лица, которые действительно сегодня остались без доходов. Действительно. Они работали официально, неофициально, но сегодня остались без доходов. Почему? Я приведу одну только цифру. Когда первая партия, более 400 тысяч заявлений поступило, элементарная проверка через информационную систему показала, что порядка 2000 человек, которые подали заявление, они в январе, в феврале, в марте получали фактически доходы от 500 тысяч тенге и выше ежемесячно. Но 16 марта они посчитали, что у них уже денег нет, и они имеют право на 42 500. Я думаю, что это с моральной точки зрения это неправильно, но мы это все видим, поэтому я приношу свои извинения перед этими 2000 гражданами за то, что вы потратили время на подачу заявления, но 42 500 в первом месяце мы вам не выплатим. Также я хочу еще раз обратить внимание, что те люди, которые работают, получают зарплату, или же индивидуальные предприниматели, или другие люди, которые получают зарплату, лучше справедливо будет не пытаться заплатить ЕСП или же подать заявление. Это, наверное, будет неправильно. Я призываю их воздержаться. Те люди, у которых сегодня есть доходы, не подавать это заявление. Мы еще раз хочу сказать, мы хотели бы, чтобы это получили действительно те, кто нуждается. И также несколько серьезных проблем, с которыми столкнулись наши граждане. При заполнении заявления на порталах есть поле, где вы должны указать банковский счет. Но оказывается, есть граждане, у которых никогда не было банковского счета. Соответственно, заявление дальше не проходит. И люди все устремились в банки, чтобы получить карточку, открыть счет. Это, с другой стороны, и вызывает недовольство со стороны банков. Понятно, что люди считают, что они не успеют подать заявление, надо быстрее получить банковский счет. Но в условиях карантина, когда много людей собирается у банков, это нехорошо. Поэтому мы сегодня-завтра проработаем, приняли такое решение. Мы сделаем так, что когда вы заполняете заявление, и у вас нету банковского счета, никогда не было, то вы не будете это поле указывать, и отправите нам заявление. Мы его примем, вы соответствуете всем критериям, мы вам назначим социальный выплат и будем ждать, когда вы нам сообщите свой банковский счет. Мы для этого вам будем отправлять смс-сообщение там, через неделю, через день. Мы это все сейчас технически решим. И мы будем ждать до 1 месяца с подачи вашего заявления. То есть ваше заявление будет принято, вам будет назначено
говоря простым языком, вы успели подать заявление, и мы будем ждать от вас сообщения о вашем банковском счете. С другой стороны, я хотел бы призвать все банки нашей страны также предпринять меры, так же, как и мы, чтобы с одного окна удаленно принимали заявки наших граждан, у которых нет банковских счетов для открытия счета банковского и получения карточки. Удаленно открывали банковские счета, выпускали карточки и доставляли нашим гражданам на дом. Сегодня так делает Госпочта, приступила, сегодня так делает Народный банк. Я хочу призвать всех банков также принять солидарное участие и оказать помощь нашим гражданам для того, чтобы безболезненно получили 42 500, на которые они имеют право. Также есть вопросы те, кто сегодня неофициально работал и собирается заплатить единый совокупный платеж. Часто встречается вопрос, если я заплачу ЕСП, этого достаточно ли, чтобы мне автоматически назначилась социальная выплата 42 500? Нет. Вы заплатите ЕСП, я вам советую на следующий день подать свое заявление через порталы. За этот день банковский мы уже в своих системах увидим, что у вас платеж поступил, и у вас безболезненно мы примем заявление и назначим вам 42 500. Также были вопросы вчера в сетях, что у нас в правилах написано, что 42 500 назначается один раз. Значит, поясняю, что это такое. 42 500 назначается один раз, то есть не будем его каждый месяц назначать, но он будет выплачиваться ежемесячно, как любые социальные выплаты. Он назначается при подаче заявления, затем он выплачивается ежемесячно. Также были вопросы, и до сих пор остаются, хотя этот вопрос решен, что банки требуют, чтобы были, или же люди говорят, что нужно специальный счет открывать для получения 42 тысяч. Никаких специальных счетов. Любой карточный банковский счет, он подходит. Для этого специальные счета открывать не надо. И я вам хочу сказать, уже несколько дней тому назад было поручение агентства по регулированию финансового рынка всем банкам второго уровня с этих 42 500 не снимать никакие задолженности ни за коммунальные услуги, ни за кредиты, ни за налоги. То есть они неприкосновенны. 42 500 вы должны получить полностью. И никакой банк не имеет права с них удерживать какие-то долги, даже если они имеются. И последний момент. Это задают уже профессиональные юристы, индивидуальные предприниматели, официальные, которые работающие. В нашем правилам мы говорим, что как физическое лицо может подавать индивидуальный предприниматель, который не имеет наемных работников. В данном случае вопрос, может ли сам индивидуальный предприниматель подавать? Конечно же, он может, если он также потерял доходы. То есть проводите аналогию с компанией. Например, ТОО. Юридическое лицо не может подать заявление. Подают юридически за своих работников. Но директор ТО, он также наемный работник этого ТО. Он за себя, как работник компании, может подать. Поэтому индивидуальный предприниматель, который имеет наемных работников, он может заявление подать на себя, как работник своего же ИП, как работник. Спасибо за внимание. Основные вещи я... Рахмет сізге, толық ақпарат бергені үшін. Здесь вот есть несколько уточняющих моментов. В докладе на государственном языке вы сказали о женщинах, которые сейчас находятся в декретном отпуске. Будьте добры эту информацию на русском тоже повторить. Я пропустил, я прошу. Значит, сейчас задаются вопросы, может ли женщина, которая находится в декретном отпуске по уходу за ребенком, а у нас по закону это на 3 года выходит, получать данные 42 500. Значит, те лица, которые получают пособия, пенсии от государства, социальные выплаты, они не могут претендовать. Но в данном случае мы платим ребенку до 1 года. Работающие женщины получают из фонда социального страхования, не работающие из бюджета. Но сегодня ребенок старше 1 года. В лучшие времена данная мама могла бы выйти на работу, но сегодня на работу практически невозможно выйти. Поэтому мама, которая сидит в декретном отпуске, и ребенок уже превысил 1 года, вы можете подать заявление на получение 42 500, предварительно заплатив единый совокупный платеж. Также в докладе вы отметили о том, что
данная выплата назначается один раз, но выплачивается ежемесячно? Здесь, наверное, точно ежемесячно на период действия чрезвычайного положения. Да. То есть это ежемесячная выплата, она на период чрезвычайного положения. И насколько будет продлено чрезвычайное положение, каждый месяц вы будете получать. А каким образом граждане могут уведомить об открытии счета? К примеру, они подали заранее, а после... То есть достаточно ли только ответа СМС с 20-значным кодом? Да. В данном случае мы сейчас прорабатываем вот это вот, скажем, возможность не указывать банковский счет, оно пока нету, сегодня пока нужно указывать, но мы сегодня-завтра проработаем, сегодня наши IT-специалисты работают, но решение принципиальное принято. После того, как вы подадите заявление, мы его назначим, и мы решим через определенное время, там, через 2-3 дня, мы вам, возможно, вот одно из решений, мы направим вам СМС, чтобы вы подтвердили свой банковский счет. И тогда там информационная система, она сверит и к уже назначенному пособию, социальной выплате приложит этот ваш банковский код. Угу. Ну вот касательно рассылки СМС, здесь еще один вопрос. Астанатель Арнаса, Слубек Даниар, Кебер Заматтарға 14-14 номерінен төтенше жағдай кезінде 42500 теңге төлеміне құқыңыз бар деген хабарлама келіп жатыр. Ол қаншалықты рас, және осы жайында толығырақ айтып берсеңіз. Бұл 14-14-тен СМС-тар барды. Оны әрине мынандай көп деген халық қазір өзіңіз бүгінде мәлімдеме жасап отырмын. 1,284,000 адам бүгінгі таңертеңге дейін өтініш берді. Сондықтан біз соны өтініш бермей бір әдістерін қолдансақ па деген оймен біз осындай СМС-тарды жібергенбіз. Өзіміздің жаңа ақпараттар бойынша жеке кәсіпкерлерге соның жаңа есепшоттары ма бар ма жоқ па деп. Сондықтан біз соның бәрін сараптай келіп түсіндік. Біреу кісілердің есепшоттары жоқ екен. Оларға мынандай әдістеме жасау керек. Біреулердің есепшоттары бар. Сондықтан бұл СМС-тар сол бүгінгі жағдайды анықтау үшін жасалды. Ал енді проактивтік түрде мен ол туралы да ақпарат бергенбіз. Мынау бірыңғай жиынтық төлемді төлеген кісілер ертеде. Олар мысалы басқа шарттар қажет емес, ол бір түрлі. Оларды да біз осылай СМС арқылы сараптап көрдік, барлық мәліметі келіп тұр. Сондықтан өтініш жасамастан оларға тағайындаған жағдайымыз бар. 60,000-ға жуық адамға тағайындап осылай төледік. Вопрос Махамбет Абжан, Кастак. На сайте 42500 ЕМБЕК.КЗ при заполнении поля «Электронная почта» сайт выдает ошибку «Некорректный формат электронной почты». Объясните, в каком формате нужно писать электронную почту, если она пишется стандартно? Но эти вопросы были. Я сегодня со своим вице-министром по цифровизации мы обсуждали. Это типичная ошибка. Просто нужно указывать правильно электронная почта. Здесь особых требований нет. То есть идет ваше вот, как бы, название почты, потом идет собачка, потом, например, mail.kz. То есть вот эту вот собачку надо правильно, после нее точку не надо ставить. Ну, то есть ее нужно правильно указать. Здесь больше технический вопрос. Это такой технический вопрос. Как у вас она почтой имеется, то есть после собачки прописать там post.kz, mail.ru и так далее. И еще один вопрос. Вернут ли оплаченный ЕСП тем самозанятым, которые понадеялись на 42500, но, к сожалению, не входят в эту категорию? Значит, я поясню по почте, кстати. Это поле не обязательно, дорогие друзья. Поэтому вы, если у вас она некорректна почта, как-то вы с этим не справитесь, вы можете ее не заполнить. Почта – это поле не обязательно поле. Значит, те лица, кто заплатил ЕСП, я не думаю, что... Есть такие люди, которые работали. Если вы работаете сегодня на СЦК и вы заплатили ЕСП, мы вам ее не вернем. Да. То есть все, кто платил ЕСП до 16 марта, здесь вопросов нет. Те, кто после, я еще раз обращаю внимание, это те люди, которые считают, что у них были доходы, и они потеряли его с чрезвычайным положением. Они заплатили ЕСП. И заявление свое подали, мы им будем выплачивать. Но если окажется, что это человек, который на самом деле работает, получает заработную плату, то мы ЕСП ему возвращать пока нет. Здесь для граждан, наверное, стоит отметить, что ЕСП, оно не уходит просто так куда-то, а садится на счета те же самые пенсионные и так далее. Да, ЕСП – это социальное отчисление, фонд социального страхования. Она поступает на ваш счет в фонде социального страхования. Вот вы неофициально работавший человек. Вы нигде не были зарегистрированы. И заплатив ЕСП один раз,
вы появляетесь в системе социального страхования. Я еще раз хочу пояснить, что это фонд социального страхования, и он уплачивает взносы, любые, которые мы введем, то есть пособия, да, любые, своим, скажем так, застрахованным людям. В данном случае 2500 тенге – это факт вашей страховки один раз, чтобы система нарушена. Поэтому, если даже вот так получилось, то этот платеж уйдет как ваша страховка в фонд социального страхования. И не исключено, например, через месяц у вас появится необходимость получать 42500, и тогда у вас этот ЭСП уже в системе будет. Уважаемый Биржан Бидайбекович, мы благодарим вас за то, что посетили нашу площадку, ответили на многие вопросы. Вы уже большую часть ответили в докладе, несмотря на то, что вопросы все еще поступают. Құрметті көрермендер, осымен Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінен тікелей көрсетілімді аяқтаймыз. Төтенше жағдай кезіндегі басқа да әлеуметтік салалар қалай жұмыс істейтіні жайлы орталық коммуникациялар қызметінің алаңынан алдағы уақытта да тікелей көрсетілімдер болады. Эфирден алыстамаңыздар. Осымен баспасөз конференция. Рахмет, құрметті көрермендер, сіздерге еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетовтың қатысуымен өткен арнайы брифингті көрдіңіздер. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев медицина саласындағы ғылыми орталықтардың қызметкерлерін құттықтады. Өткен аптада Мазғұт Айқынбаев атындағы аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығы мен ұлттық биотехнология орталығының мамандары коронавирусты жылдам анықтауға арналған диагностикалық тест жүйесін әзірлеген еді. Президент осы жобаны жүзеге асырған мамандарға алғыс айтты. Сіздердің жетістіктеріңіз отандық биомедицина саласының бәсекеге қабілеттілігі жоғары екенін көрсетеді. Әлемге тараған коронавирус індетіне қарсы күрес жүріп жатқан кезде бұл жаңалықтың ұсынылуы өте маңызды болып отыр. Әзірленген тест жүйесі мыңдаған азаматтарымыздың өмірі мен денсаулығын сақтап қалуға көмектеседі деп сенемін, деп жазылған мемлекет басшысының құттықтау хатында. Әскери міндеттілерді арнаулы жиынға шақыру туралы президент жарлығы шыққаны мәлім. Мемлекет басшысының шешімі қоғам арасында қызу талқыланып жатыр. Жалпы мұндағы мақсат не? Жиынға кімдер шақыртылады? Әріптесім Қорған Төреғожа осы тақырыпты тікелей эфирде тарқатады. Ендеше, Қорған, сөз басын жарлықтың мақсатынан бастасаңыз. Рахмет, Барал. Шынымен мұндағы мақсат не? Өткенде қорғаныс министрі айтты ғой, ең бірінші себеп коронавируспен күрес. Яғни арнаулы жиындарға шақыртылған әскери міндеттілер ең бірінші бақылау өткізу бекеттерінде тұрады. Одан соң қаладағы патрульдік қызметке жұмылдырылады. Және халықпен түсіндіру жұмысын жүргізеді. Одан соң көктемгі су тасқынына қарсы шараларға тартылады. Жалпы мұндай арнаулы жиындар ең кемі екі аптаға, ал ең ұзағы үш айға созылады. Енді медициналық тексерістен өтіп жатқан азаматтарға қандай да бір жаңа талаптар, ережелер қойыла ма? Бұған енді дәрігер жауап берсін. Міне, мына жақта азаматтардың тексерістен өтіп жатқанын көріп тұрмыз. Амансыздар ма? Енді жауап беріңізші, жалпы әскери міндеттілерін өтеп келген, яғни жалпақтылмен айтқанда әскерде болғандар екінші мәрте алдарыңызға келіп тексерістен өтіп жатыр. Осы кезде бұларға жаңа бір талап қойыла ма? Жоқ, жаңа талап қойылмайды. Қорғаныс министрінің 373 бұйрығы бойынша 2015 жылғы. Сонда мысалы осы бүгінгі күнде шақырылып жатқан әскерге шақырған болсын, енді қазіргі збор дейміз ғой, шақырып жатқандар, оның бәрі талаптардың бәрі соның ішінде жазылған. Оның ешқандай басқа өзгерістері жоқ. Біздің бүгінгі жағдайға қарағанда, енді төтенше жағдайда төмендегі осында келіп жатқан енді осылар шақырып жатқан азаматтарды төменде тексереді. Мысалы, денесінің ыстығы бар ма деген сияқты, сосын анамнезін айтып сұрап, қандай шағымдар бар деген. Содан кейін ғана бізге ол кісілер өтеді. Түсінікті. Жалпы медициналық тексеру қашан басталды? Бүгіннен бастап басталды. Бүгіннен басталды, түсінікті. Жалпы алдыңызға келіп жатқан азаматтардың қанша проценті денсаулығы жағынан жарамды, яки жарамсыз?
бүгінгі өткен адамдардың 100% пока 100% өтіп жатқан. Ол кісілердің көрдіңіз бе, көбі әскерде болған. Енді әскерде міндетін атқармаған кісілер бізде енді мына кісі мысалы запастағы офицер, ол кісілер көбі кафедрада өткендер бар. Кафедраға өткенде олар оның алдында бәрі сол комиссияны өткен, денсаулықтарында шағымдар жоқ адамдар. Түсінікті, рахмет. Атап өтейік, бір ғана елорда бойынша әзірге 100 жігітті осындай арнаулы жиынға шақыру жоспарланып отыр. Енді жалпы мына билеттерінде бейбіт уақытты әскерге жарамсыз деп жазылғандар осындай жиындарға шақыртыла ма? Одан кейін қала берді кімдер мұндай жиындарға мүлдем шақыртылмайды? Бұл сұраққа енді қалалық қорғаныс істері жөніндегі департаменті бастығының орынбасары Ақжолтай Елемесұлы жауап береді. Сұрақ жаңағы, ең бірінші кімдерге басымдық беріледі? Ең бірінші осы біздің жарлық шыққаннан бастап, Қазақстан Республикасының президенті жарлығы шыққаннан бастап, қорғаныс министрінің әкімінің қаулысы бар. Соны бәрі халық естіп, біздің осы арнайы әскери жиынға келіп атқан азаматтарға өз еркімен. Олар бүгін комиссиядан өтіп жатыр, соларға басымдық беріліп жатыр. Екіншіден, сіздің сұрағыңызға бұл алдын ала өткен әскери міндеттілер, әскери жиынды солар шақырылып жатыр. Кімдер шақырылмайды? Бұл үш баласы және одан көп балалы жанұясы бар балалар, ата-аналары. Одан кейін біздің депутат мырзалар шақырылмайды. Көп денсаулық жағы жарамсыз азаматтар шақырылмайды. Түсінікті, рахмет. Атап өтейік, жалпы азаматтар арнаулы жиындарға шақыртылған кезде, егер ол жұмыс істеген болса, оның жұмыс орны, лауазымы, еңбек ақысы толық сақталатын болады. Яғни әскери міндетті арнаулы жиынға шақырылмас бұрын жұмысында 200 мың теңге айлық алып келсе, тура сол көлемде оған 3 ай бойы жалақы төленеді. Ал жұмыссыз ретінде арнаулы жиынға шақыртылғандарға ең төменгі еңбек ақы беріледі. Бұл бүгінде 42 мың теңге. Атап өттік қой, мұның бәрі коронавирусқа қарсы жасалған амал, қорғаныс біздің қамал, айтарым осы марал. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Қорған Төреқожа, хабарымызды жалғастырамыз. Елордада карантин енгізілгеніне бүгін 19-шы күн. Бірақ әлі күнге дейін ережені елемей көшеге немесе аулаға бейсауат шығып жатқандар бар. Қазір әріптесім Талғатбек Абдығожа қала көшелердің біріне тікелей қосылады. Талғатбек, шаһардағы ахуал жайында айтып берсеңіз. Рахмет, Марал. Біз қазір елорданың оң жағалауындағы көпқабатты үйлердің хауласын бірінде тұрмыз. Бұл жерде қазір біз көшені аралап жүргенімізде бір қатар адамдардың жүргенін көргенбіз, бірақ көбісінде енді жұмысқа бара жатқанын немесе дүкенге бара жатқанын туралы айтты. Кейбіреулерінде жұмысқа бара жатқандарында анықтама бар, арнайы жұмысқа бара жатқан туралы. Енді қазір көріп тұрғандарыңыздай, мынау әдетте дәл осы уақыттарда мына аулалар, қазір біз балалар ойнайтын алаңда тұрмыз, дәл осы жерде балалар ойнап, мына жерде ата әжелері немесе үйдегі үлкендер осыларға қарап отыратын кез болатын әдеттегі уақытта. Бірақ бүгін көріп тұрғандарыңыздай тып-тыныш, ауланың ішінде адам жоқ. Сонымен қатар мына көріп тұрғандарыңыздай мына қаз қатар тізілген көліктер, олардың ешқайсысы да орнынан қозғалмағаны байқалады. Өйткені бүгін жұмыссыз аптаның екінші күні, жұмыссыз екінші аптаның алғашқы күні, яғни көптеген мекемелер жұмыс істемейді, тек қана қаланың өміріне, тұрмыс тіршілігіне қажетті мемлекеттік мекемелер, сосын азық түлік тауарын таситын көліктер болмаса, басқа көліктердің жүруіне де тыйым салынған. Енді біз қаланың ішін аралағанда көптеген алаңдардың негізінен қоршалғанын байқаған болатынбыз. Кіруге тыйым салынатын туралы ескертулер жазылып, немесе арнайы ленталармен қоршалған болатын, бірақ біз қазір мынау көріп тұрған алаңдардың ешбірінде ондай қоршау байқалмайды. Бірақ десе де бұл жерге келіп шынығып жатқан немесе ойнап жатқан балалар жоқ. Әзірге байқағанымыз тек осы ауланы тазалаумен айналысатын адамдар ғана жұмыс істеп жүр, және бір екі тұрғын кездесті. Сол
ауланы тазалауға көмектесіп жүрген. Біз олармен тілдестік, енді үйде зеріктік дейді. Ертең карантин аяқталса, күн жылынса, балаларымыз шығып ойнайтын жерді тазалап, әзірге осылай көмектесіп жатқан жайымыз бар дейді. Енді қаладағы ахуал жалпы қалыпты, халық үйренді жағдайға, көпшілігі үйден шықпай, тек қана терезеден, балконнан қарап, кейбіреулері музыка қойып, сөйтіп бізге айқайлап, жағдайымыз сұрап, көңілін көтеріп жатқандарды көрдік. Ал көшелерде, аулаларда бейсау жүрген адам әзірге жоқ. Енді Марал, әзірге менде бар ақпарат осы. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Талғатбек Абдығожа, хабарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысының диқандары көгөніс өнімдерін сата алмай отыр. Төтенше жағдай кезінде экспортқа да шығара алмайды. Өңірде көгөніс өнімдерінің алғашқы легі пісе бастады, бірақ оны өткізу жергілікті шаруалардың басаруына айналды. Осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек қазір бізбен тікелей байланыста. Жандос, еліміздің оңтүстігіндегі шаруалардың ахуалын айтып берсеңіз. Рахмет, Марал. Түркістан облысында көктемгі дала жұмыстары қыза түскен. Көктемнің әр күнін тиімді пайдалану үшін дихандар дала төсінде тынымсыз еңбек етіп жатыр. Қазір мұнда жер жырту жұмыстары толық аяқталып, көктемгі жағы тұқым себу науқаны басталды. Жалпы биыл өңірде ауыл шаруашылығы дақылдарын орналастыру үшін 825 мың гектар жер арнай дайындалған. Бүгінгі күні өңірде ерте пісетін 40 қабат өнімдер жиналуда. Жыл жайларда қызанақ пен қияр да пісіп тұр. Алайда елдегі төтінші жағдайға байланысты дайын өнімді сатуда қиындықтар бар. Бұрын дихандар бұндай уақытта еліміздің солтүстік өңірлерімен Ресейге жөнелтетін болса, қазіргі күрделі кезеңде ол мүмкін болмай тұр. Бүкіл әлемді жайлаған қауіпті індетке байланысты бәріне шектеу қойылған, елдегі мейрамханалар мен кафелерде жұмысын тоқтатты. Сондықтан шаруалар піскен өнімді арзан бағамен дүкендер мен базарларға сатуға мәжбүр. Осы жерде тағы бір мәселе туындайды. Шаруалардың барлығының несиесі бар. Биылғы өнімді сатып, несиесін жабуы керек. Алайда әзірге бұл мүмкін болмай тұр. Қазір менің қасымда облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Тұрғанбек Оспанов мырза тұр. Ал енді Тұрғанбек аға, қазір нау елдегі күрделі жағдай кезінде ауыл шаруашылығы өнімін өндірушілерге бұл қалай әсер етіп отыр, және шаруалардың мәселесін шешуде қандай шаралар қолданып жатсыздар? Өте үлкен жақсы мәселе. Бүгін таңға облыста 10500 гектар жерге ерте пісетін 40 қабат дақылдарымен 750 гектар жылыжай өнімдері орналастырылған. Енді өзіңіз жақсы білесіздер, мынау сәуір айында жаңа айтқан 40 қабат өнімдері 315 мың тонна өнім аламыз деп жоспарлануда. Ал енді мынау елімізде болып жатқан жаңағы төтенше жағдайға байланысты бірінші кезекте ерте пісетін 40 қабат көкөніс экспортқа шығаруға ауыл шаруашылық министрлігі 23 наурызда 100-ші бұйрықпен шектеу қойылған болатын. Бұл мәселені үлкен мәселе болғандықтан өздеріңіз қарап отырыңыздар, бір адамға шаққанда елімізде 60 мың тонна ғана 40 қабат біз қажет етегеніз. Ал енді қалған 200 мың тонна қайда шығару үшін біз енді жақында облыс әкімі Өмірзақ Естайұлы өкіметке ұсыныс бере білді. Міне қуанышты жағдай естіп отырмыз. Бұл енді шектеуді квот арқылы экспортқа шығаруға сол шешім қабылданды. Бұл енді мына шаруаларға үлкен жақсы қуанышты хабар. Ал енді барлық жерде карантин, мына техникалық жұмыстарға, мына тұқым алуға өте қиын. Мына ерте пісетін жаңа помидор, ненің бар бұрын жаңа өзіңіз айтқан тойхана, оның бәрін бұрын сол жақ сатылатын еді. Сондықтан да мынау экспорт мәселесі шешілгенін мына тауар өндірушілерге жақсы хабар. Ал енді екінші мәселесі, мынау енді жаңа сіз айттыңыз, несие жұмыстарында үлкен мәселелер болып жатыр. Ал енді мынау үкімет тарапынан біздерге мынау аграрлық несие корпорациясы арқылы биылғы жоспарланған 5-3 миллиард теңге болатын. Осыны бүгінгі таңға олар да шегерледі ғой. Шегерледі. 264 жоба уже қаржыландырып, оның бәрі 112 тауарды алып қойды. Рахмет әңгімеңізге. Бізде уақыт шектеулі. Жалпы өңірде қазір ерекше сақтық шаралар қолға алынған. Бұндағы шаруалардың барлығы маска киіп, арнайы қолғаптармен жұмыс істеуде. Марал, мендегі бар ақпар осы. Рахмет, еліміздің оңтүстігіндегі шаруалардың ахуалы жайлы баяндаған әріптесім Жандос Жұмабек.
Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, Қазақстанда COVID-19 вирусын жұқтырғандардың 44-ті жазылып шықты. Оның 23-і Нұр-Сұлтанда, тағы 21-і Алматы қаласында емделген. Жалпы дертке шалдыққандардың саны 584-ке жетті. Соңғы дерек еліміздің 5 өңірінде тіркелді. Атырау мен Қызылорда облыстарында 6 адамнан, Ақтөбе, Қарағанды өңірлерінде біреуден және Алматы қаласында да 1 адамның науқасы екені анықталды. Өкінішке қарай, індеттен 6 науқас көз жұмды. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арна қосылып болсын.